Осылай керемет туннель жасап қойыпсыздар ғой бізге айтпай. Ей, қасына қараңыздаршы, мына сән ғой мынау деген, сән. Кіріп келе жатырмын ғой туннельдің ішіне, үндемей өздерің ғана жүріп жүрмей, бізге де айтып қоймайсыңдар ма? Осындай ұп ұзын, мынандай кәдімгі күшті, мынандай бүйтіп төбесіне мынандай құттай құттай жарықтары бар, бүйтіп сондай туннель салып қойғанбыз деп неге айтпағансыңдар? Қадірменді, құрметті Ерболдың оқырмандары, осы маңайларда тұратын, комментарийға жазып кетіңіздер, мынау қай жақтың туннелі және де қай қаланың арасында орналасқан? Барлықтарыңыздан қызықты жауаптар күтеміз. А так за туннель респект қой, мощный, молодцы бар ғой. Өзім мынандай күшті болып отыр мына туннельдің ішінде.